Биыл еліміз бойынша 100 үздік мектептің қатарына Жамбыл облысының 7 мектебі енгізілді. Демек, республикалық халықаралық байқаулардың нәтижесінде әулеталық оқушылар 359 медаль жеңіп алған. Осы сынды білім саласында жыл басынан бері атқарылған жұмыстар жетерлік. Мәселен, биыл ел игілігіне беріліп жатқан білім ошақтары қаншама. Толығырақ білім саласындағы жағымды жаңалықтарды Ардақ Сапиболла жалғастырсын. Жыл басынан бері Әулиеата өңірінде бірнеше білім ошақтары ел игілігіне берілді. Соның бірі күні кеше ғана Ұлы Дала мөлтек ауданында номері 64-ші орта мектептің лентасы қиылып, оқушыларға есігін айқара ашты. Қазақ тілінде білім беретін бұл мектеп 1200 балаға арналған. Демек, 200-ге жуық ұстаз білім береді. Осы орайда оқушылар үй маңында осындай білім ұясы ашылып, білім алып жатқандарына дән риза. Ендеше сұрақ көрсек. Саламатсың ба? Сәлеметсіз бе? Қаншаншы сынып оқушысың? Мен 3-ші А сынып оқушысымын. Бұл мектеп саған несімен ұнады? Бұл мектеп маған өзінің керемет заттарымен, бөлмелерімен қатты ұнады. Бұл мектептің іші кең әрі жылы. Бұл мектепте компьютерлер, керемет заттар бар. Ұстазым өте қатты ұнайды. Осы мектепте білім алып жатқаныма өте қатты қуаныштымын. Айта кетейік, биыл 20 мектеп пен 8 мектептің жапсарлас құрылысы жүргізілуде. Бүгінгі күні 1950 орындық 4 мектеп ел игілігіне берілді. Жыл аяғына дейін 4 мектептің құрылысы бітіп, 3 білім ошағының жапсарлас құрылысы аяқталып, пайдалануға беріледі деп жоспарлануда. Облыс әкімдігінің тікелей қолдауларының арқасында білім нысандарының материалдық техникалық базасы нығайып, жаңа ғимараттар соғылып, апатты 3 ауысымды оқушы орны тапшылы бар мектептердің мәселесі лайықты шешім табуда. Бүгінгі күні 1950 орындық 4 мектеп пайдалануға берілді. Пайдалануға берілген мектептерде бүгінгі күні 1687 оқушы білім алса, 189 педагог жұмыспен қамтылды. Сонымен қатар республикалық және халықаралық математикалық олимпиадаларда топ жарып жүрген оқушылар да қаншама. Солардың бірі жыл басында математика бағытында халықаралық білім бәйгесінің қола жүлдегері Марғұлан Шарел. Бұл жетістік үшін Марғұланға оқу ағарту министрі Ғани Бектайұлы 500 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде ақшалай сыйлықпен алғыс білдірген. Бұл олимпиада биыл 2023 жылы жазда Жапонияның Чиба қаласында өтті. Оған 600-тен астам қатысушы қатысты. Соның арасында мен 3-ші орынды иелендім. Олимпиаданың деңгейі өте жақсы. Бұл халықаралық олимпиада болғандықтан негізі олимпиада 6 күнге созылды. Балаларды жайлы және қауіпсіз ортамен қамтамасыз ету мақсатында барлық білім беру ұйымдары 100% бейне бақылау, дабыл түймесі жүйелерімен қамтамасыз етілген. 328 мектеп жедел басқару орталықтарына қосылған. Ардақ Сапиболла, Асылжан Шымкент, Айқын Ақпарат.